Ассаламу алейкум! арнаның тікелей эфирінде жаңалықтар студияда бірлік берікұлы алда көретіндеріңіз ауруды алып қалып сауды сыртқа сатамыз ба биыл 180 малды өзге елдерге сатуға квота бөлінді бағаның тоқтайтын түрі жоқ үйдің бағасы тағы өсті астана атауы тағы өзгереме? халық пен халық не дейді каспий құбыр желісі консорциумның теңіз терминалындағы қазіргі ахуал тұрақты мұнай танкерлері кестеге сәйкес жөнелтіліп жатыр мұны мемлекет басшысының қабылдауында болған қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы мағзұм мырзағалиев мәлімдеді биыл қазақстанда 17 миллион тонна мұнай өнімі өндіріледі бұл рекордтық көрсеткіш ішкі нарықты 150 мың тонна дизельмен қамтамасыз ету үшін шымкент пен атырау мұнай өңдеу зауыттарын жөндеу кейінге қалғаны белгілі болды қазақстан темір жолы ұлттық компаниясында 100 мүн тонна дизель отын импорттайды ал атыраудағы полипропиленге өндіретін зауыт бір айдың ішінде іске қосылады мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев әкімдердің өрт сөндіру жұмыстары туралы есебін тыңдады алматы қаласы шығыс қазақстан ақмола және қарағанды облыстарының басшылары өрт ошақтарын сөндіру үшін қарқынды жүргізіліп жатқан жұмыстар туралы сондай ақ табиғи апатқа қарсы таяуды атқарылатын жоспарларын жіпке кетізді. сонымен қатар мемлекет башысына өрт салдарынан болған залалды қалтына келтіру және зардап шеккендерге қажетті көмек көрсету шаралары жөнінде баяндады тағы әкімдер өз аймақтарының әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы есеп берді президент премьер министрге төтенше жағдайлар министрлігінің өңірлік бөлімшелері арнаулы техникамен және басқа да қажетті құрал жабдықтармен қамтамасыз етуді тапсырды абай облысында өрт сөндіруші айдос тоғызбаев қызметтік борышын орындау кезінде қаза тапты жетінші қыркүйек күні жарма ауданы бозжыра ауылдық округінде өрт шыққан желдің бағыты күрт өзгеруі салдарынан автоцистерна мен су таситын көлік жанып кетіп денесін күйік шалған 36 жаста жастағы азамат ауруханада көз жұмды марқұмның артында әйелі мен бес баласы қалды батылдығы мен жанқиярлық ерлігі үшін сержант айдос ерұланұлы үшінші дәрежелі айбын мемлекеттік наградасына ұсынылып отыр бүгін алматы облысында құраған шөпті өртеген азамат өрт сөндіру қызметкері екені анықталды жанат өтеулиев алматы қаласы төтенше жағдайлар департаментінде жұмыс істейді ол мас болғандықтан от жаққанын түсіндіріп бер алмады қазіргі уақытта қызметтік тергеу тағайындалды қостанай облысында өрттен зардап шеккен тұрғындарға үй салу үшін үкімет резервінен екі бүтін 13 миллиард теңге бөлінді бұл туралы ұлтық экономика министрі мәлімдеді Әлбек қуантыровтың айтуынша бұл қаражат 91 үйді салуға жетеді әр баспанаға 25 миллион теңгеден жұмсалады инфрақұрылымға кететін шығында осы сомаға кіріп отыр үй салынатын әр учаске он сотықтан ал баспананың жалпы 100 шаршы метр болады бүгін сенатта жоғарғы палата төрағасы президент мандатын жеті жылға бектуді қолдайтынын айтты қарастырылып отырған мерзім сайлау алдындағы бағдарламаны іске асырып халыққа берген өдені орындауға жеткілікті осылай деген мәулен әшімбаев бұл шара елдегі саяси бәсекелестікті дамытуға мүмкіндік береді деп санайды я поддерживаю ведение мен еліміздің азаматы жеті жылдық президенттік мерзімге бір рет қана сайлануын қолдаймын бұл елдегі саяси бәсекелестікті дамытуға мүмкіндік береді және біз теңестірілген бәсекелі демократиялық саяси жүйені қалыптастыру жағына маңызды қадам жасаймыз әлемдік тәжірибеге сүйенсек халық сайлаған президенттер бұл лауазымды он жыл бойы атқарады сондықтан президент елде биліктің бір адамның қолында ұзақ уақыт болуын шектеу үшін билікті демонополизациялау мақсатында осындай ұсыныс білдірді алдын ала дерекке сай қостанай облысындағы өрт кезінде астық алқаптары зардап шеккен жоқ жақын арада комиссия қортынсы шығады деп сенат отырысында ауыл шаруашылығы министрі мәлімдет. жалпы еліміз бойынша барлық жерде орақ науқаны басталды бүгінгі күнге дейін алқаптың 60 процентінен тоғыз миллион тонна бидай жиналған жиында мал экспорты да назардан тыс қалмады ербол қарашөкеевтің айтуынша биыл жүз сексен мың малды сыртқа сатуға квота берілмек оның алпыс мыңы ірі қара қалғаны ұсақ мал бұл биылғы төлдің он процентінен кем демек елде ет тапшылығы туындамауы тиіс ішкі нарыққа әсерін жаса етпейді ол біздің шаруашылықтарға қосымша табыс табуға мүмкіншілік береді шетелге өзбекстан болсын басқада да ел болсын да тірдей мал шығаруға мүмкіншілік береді сол себептен ішкі нарықтағы баға қазір тұрақты сенатта малды сыртқа сатамыз дейді ал еліміздегі төрт жағдайы мәз батыс қазақстан облысында малдар бруцеллезге шалдығып жатыр биыл өңірде 1 миллион бас мал тексерілді 500 жүз мыңға жуық ірі қараның және 874 жүз ұсақ малдың 588нен сарып ауру анықталды әсіресе сырым қаратөбе және бәйтерек аудандарында індет өршіп тұр жануарлар мен адамдарға ортақ инфекциялық ауру сиыр қой ешкі мен шошқада жиі кездеседі сарып ауруының таралуына санитарлық талаптарды ескермейтін мал иелері кінәлі дейді мамандар әрбір мал иесі басқа жақтан келген немесе сатып жергілікті сатқанда жергілікті мал дәрігерлеріне ескертпейді сырттан құжатсыз әкелінген малды карантинге қоймай жұқпалы ауруларға қан зерттеместен ауылдың жалпы табынына немесе шаруа қожалығының малына қосады қоражайға мал иелерінің есебінен жүргізілетін дезинфекциялық жұмыстар өз деңгейінде атқарылмайды батыс жақтағы мал Аурубаздай, қостанай облысындағы ірі қара малдан сібір жарасы анықталды мал дәрігерлерінің айтуынша бұл өңірде бір аптада тіркелген жалғыз жағдай яғни федоров ауданы запасной ауылындағы шаруашылықта жедел инфекциялық вирустан бір сиыр өлген көктем мезгілінде өңірдегі барлық үй жануарына сібір жарасына қарсы вакцина егілген қазір мамандар малдың инфекцияның қайдан жұқтырғанын анықтап жатыр және ауыл екі аптаға карантинге жабылады будут проведены все необходимые барлық қажетті ветеринариялық профилактикалық шаралар жүргізіледі дезинфекциялық жұмыстармен қатар қолда бар барлық малға екпе салынады ветеринарлар күн сайын таңертең ірі қараларға клиникалық тексеру жүргізеді барлық үй жануарлары бақыланады олар физиологиялық жағынан сау дәл қазір ірі қараның арасында ауру мал жоқ бизнеске қойылатын жиырма екі мыңнан астам талаптың төрт мыңға жуығы базалық шарттарға сәйкес келмейді мемлекеттік органдар негізсіз талаптардың күшін жоюда сылбырлық танытып жатыр бұл туралы үкімет басшысы таза парақтан реттеу реформасын енгізу жөніндегі кеңесте айтты әлихан смайылов кәсіпкерлік қызметте мемлекеттік бақылау салаларын автоматтандырмаса тиімділікті арттыру мүмкін емес екенін атап өтті бүгінде смарт дата үкімет ақпараттық талдау жүйесі жаңартылып жатыр оны 2023- жылдың ортасында пайдалануға беру жоса лан отыр премьер министр бұл жұмысты жандандыруды және мемлекеттік органдармен келісу мерзімдерін қысқартуды қайта қарауды тапсырды қазақстанда пәтер бағасы тағы қымбаттады жаңа салынған пәтерлердің құны 18,1% сегіз бүтін қайта сатылатын үй бағасы 25,8 бүтін артқан бұл туралы ұлттық статистика бюросы хабарлады өңірлер бойынша жаңа салынған тұрғын үйлер нарығындағы баспана әсіресе ақтөбе Қостанай да қымбат көрінеді ал қолданыстағы баспананың бағасы қызылордада шамамен 48 ке артқан сондай ақ нұрсұлтан мен өскеменде де жағдай қуантарлық емес ведомство мәліметінше жалдамалы пәтерлердің де бағасы өскен ел бойынша бір жылда 318 бір процентке көтерілді десек алматыдағы қымбатшылық алпыс екі жарым процентке жеткен Я мынадай қиын қысау кезеңде халықты тұрғын үймен қамтамасыз ету үшін үкімет қол қолжетімді ипотекалық бағдарламаны дайындауға керек оны несие мөлшерлемесі нөлден бес процентке дейін аралықта болуы тиіс өйтпеген жағдайда баспана мәселесі ушығып алдағы жеті 8 жылда үйге мұқтаждар саны 10 миллион адамға дейін жетуі бек мүмкін бұл туралы қазақстан құрылысшылар одағы ұйымдастырған жиында айтылды одақ өкілдері үкімет құрылыс саласын қаржыландыру қажет деп санайды себебі құрылыс материалдарының басым бөлігі шетелден келеді айта кетейік біріккен ұлттар ұйымының стандартына сәйкес бір адамға баспана кем дегенде отыз шаршы метрден келуі тиіс ал қазақстанда бұл көрсеткіш жиырма үш шаршы метрге тең кейбір жаңағы азаматтарымызға кезекке тұра алады кейбір азаматтарымыз кезекке тұра алмайды мынау жұмысшылар тас қалайтындар Әң, ағаш өңдейтіндер өндіріст істейтіндер азаматтар кезекке тұра алмайды неден кезекке тұра неге сондай айырмашылық бар бірде азаматтарымыздың жаңағы құқықтары басқа азаматтардан артық па сондай әділсіздік ол ә, нарықта қазіргі жағдайда ол мен өзім санаймын дұрыс емес екенін сондықтан бізге нарыққа ипотека керек қазақстандық банктер qr кодтарының бірыңғай жүйесіне көшеді сауда және интеграция министрлігінің мәліметінше бұйыл бүкіл банктер өз жүйесін жетілдіреді соның нәтижесінде қазақстандықтар кез келген терминалдан төлем жасай алады жаһаннан бірер ақпар Пакистанда гуманитарлық дағдарыс бұған елді жайлаған су тасқыны себеп апат болған аймақтарда азық түлік ауыз су және дәрі дәрмек тапшы бұған қоса түрлі сырқат өршіп барады жергілікті ауруханалар науқастарға лық толды соңғы мәлімет бойынша елде су тасқыны салдарынан бір мыңнан астам адам апат болды 600 мыңдай адам баспанасыз қалған ақпарат құралдарының хабарлауынша зардап шеккендер саны 33 миллионнан асады мыңдаған гектар егістік алқабы жойылып жолдар мен көпірлер қираған әлемде су тапшылығы мәселесінің өзектілігі жылдан жылға артып барады бұған жаһандық жылыну мен құрғақшылық та себеп сарапшылар жер бетіндегі температура тағы 2 градусқа көтерілсе жағдай тіптен ұшығат дейді су тапшылығы әлемдік экономикаға орасан зор шығын әкелуде мысалы еуропаны соңғы бес ғасырда болмаған құрғақшылық жайлап өзен сулардың деңгейі рекордтық межеге дейін төмен деген. мамандар бұлай жалғаса берсе аймаққа дәнді дақылдардың өнімділігі 20 процентке дейін төмендеу мүмкін дейді құрғақшылық америка құрама штаттарын қыспақ қалды. мамандар елдің оңтүстік батысында соңғы 1200 жылда болмаған аптабыстық орнағанын айтады омбы майғапшағай тас құрылысына бөлінген 21 миллиард теңге қайда кетті осы жазда аяқталу тиіс жоба неге тағы екі жылға кейінге шегерілді өңірде сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет дәл осы мәселеге қатысты қылмыстық іс қозғат жобаға бөлінген қаражат қолды болды ма әлде мақсатсыз жұмсалды ма қазір республикалық трансшекаралық тас атқарылған жұмыстарға тексеру жүргізіліп жатыр зарегистрировано қалбатау Майғапшағай автожолының құрылысына қатысты 21 миллиард теңгені мақсатсыз пайдалану яғни талан салу бойынша сотқа дейінгі тергеу тіркелді ол әлі жалғасып жатыр құжаттар толық жинақталған соң процессуалды шешім шығарылады павлодар облысында жүйке жүйесі ауытқуларына арналған орталықтың 280 қызметкері сексен қызметкері елордалық клиникада емделген кейбіріне жоғары деңгейлі медициналық қызмет көрсетілген бірақ өздері одан хабарсыз екен жалған ақпаратты естіген мекеме қызметкерлері шағымданды мичурин ауылындағы психоневрологиялық орталық облыстық жұмыспен қамту және әлеуметтік бағдарламаларда үйлестіру басқармасына қарайды жауапты мекеме башысы брифинг өткізіп тексеру қорытындысын жариялады кінәлілер тәртіптік жауапқа тартылған мекеменің кадр жөніндегі инспекторы қатаң сөгі салған. бұл іспен қазір құзырлы органдар айналысып жатыр также ведется павлодар облысының прокуратурасы қызметтік тергеу жүргізіп жатыр тергеу аяқталғаннан кейін аталған мекеменің басшысы мен кәсіподақ комитетінің төрағасы жауапкершілікке тартылады себебі қызметкерлер кәсіподақ ұйымының келісімімен жіберілген нұрсұлтан әлде астана шыны керек біз қазір зауыт ашып кәсіп қылып инфрақұрылымды дамытып озық технологияларды өндірудің орнына қаланың атауын өзгертумен әлек болып жүрміз кеше ғана айттық бір топ депутат елорда атауын ауыстыруды дәлірек айтсақ бас шақардың байырға тауын қайтаруды ұсынды қолдағандардың арасында кезінде астананың аты нұрсұлтан болсын деген депутаттарда да жоқ емес хош сонымен не істейтін болдық өзі сюжетке назар аударайық астанаға байланысты шешім әлі қабылданған жоқ бұл талқылау процесі жүруде мәжіліс депутаттары көтерді біздің қаламыздың тұрғындарының пікірі ол ең негізгі фактор халық не дейді солай болу керек мәулен әшімбаев бұл жерде ешқандай саяси ойын жоқ дейді депутаттардың ұсынысы әлі қаралу үстінде десе де бұл бағытта елдің пікірі маңызды екенін айтады ал халық не дейді астана деген дұрыс деп ойлаймын Еші? енді ұнайды нұрсұлтан қаласының атын бұрынғыдай қайтадан астана деп қайтарса деп ойлаймыз сол дұрыс болар еді қазір ауыстыратын уақыт емес сияқты өйткені ә, қазір одан да үлкен мәселелер жетеді белгілі алаштанушы Хан ақұлұлы болса елорданың астана емес тарихи атауына оралуын қалайды өзінің тарихи атауы сонау он ә, сегіз он жетінші ғасырдан ақмола деген атауы бар біз неге соған оралмаймыз неге астана деген атауына оралуымыз керек бәлкім шынында кезінде патша заманда отаршыл ә, патшаның ә, бекін ретінде салынған болса онда өзінің төл атауы бар қара өткіл деген біз соны неге қайтармаймыз қала атауын өзгерту қыруар қаржы мен уақытты талап ететіні анық десе де билік өкілдері халықпен санасамыз деп отыр яғни көпшілік қолдаса астана атауы қайтарылуы бек мүмкін нұрлан әбдікәрім азамат саметов қанат махамбетов қорытынды жаңалықтар